коррупцияға, малынғандарға, өз елінен, мәмлекетінен, ішінің қызысығын, кесіптестерін сатқандар деп мәміле қылу керек. Бұлары сатқандар деп мәміле қылу керек. Ел дұшманы деп мәміле қылу керек. Коррупционерлерді. Бұлар біздің арамызда жүрмей тұрған, жүре алмай тұрған. Біз шындай шарт ұсынуымыз керек. Шеттей тұрған. Алардан біз кескін түрде тазалануымыз керек. Мемлекеттік органдарға, қайыра ішке орналасуға ешқандай мүмкіншілік қалдырмасыз керек. Үш жылдан кейін, бес жылдан кейін деген нәрсе болмас керек. Бұл коррупцияға қарсы күресті біз азыр күшейтуіміз керек. Мен жалпы да құқық қорғау органдарына, жетекшілерге ұсыл мәселе бойынша, тазалау бойынша мына тоқтаусыз шараларды көруді мына қатты талап қыламын. Дағы бір жолға айтылып кетейін. Мен айтылып кетейін. Біздің сот билігі, құқық қорғау органдары өз міндетін атқарып жатыр. Бірақ бір қарымайды, бір құмалар шірітеді дегенде айрым таза емес қызметкерлер. Бұл системаға көп мемлекеттік билікке келіп болған ішінде елі жүзден мына кетіріп жатыр. Мемлекеттік биліктен ішінде кеткеннен кейін. Елі шемірі алғандан кейін, ал мемлекеттің мені жанақ айтқандай, аның тұрықтылығы, өзегі бошандайды.